Барлықтарыңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Біз мына жағдайды қарастырып өтейік. Осы жағдайда мысалы басып озу туралы біз айтамыз қазір. Осы жағдайда басып озуға рұқсат па? Әрине. Бұл жағдайда тыйым салынады басып озуға. Не себептен? Себебі мына жерде бізде бір келке, яғни сплошной линия тұр, иә? Сол себепті бізге басып озуға тыйым салынады. Енді қараңыз. Егер де осындай жағдай болса, мына сплошной линияны кесіп басып озуға болмайды. Одан кейін мынандай жол белгісі тұрса, басып озуға тыйым салатын. Ол кезде де басып озуға болмайды, иә? Ешқандай көлік басып озуға құқы жоқ. Одан кейін мына жағдайды қарасаңыз, бұл кезде мына жерде үзік сызық бар, демек басып озуға болады. Басып озуға болады, бірақ қалайынан басып озады? Қараңыз, міне, осылайынан басып озатын болса, мына жүк көлігін, үш жеңіл автокөлік, ол кезде ол өрескел қателік болып саналады. Мына көк автокөлік пен қара автокөлік жүргізушілері өте қауіпті жағдайға әкеліп, мына бірінші көлік пен ақ көлік пен қатарласып, жаңағы басып озып жатыр. Ол өте дөрекі, өте қатаң жазаланатын бұл ереже бұзушылық. Түсіндіңіз ба? Сол себепті ешқашан ереже бойынша қатар бір мезгілде 2-3 көлік бір мезгілде басып озу маневрін орындауға тыйым салынады. Басып озуды тек бір-біртіндеп орындайды. Мысалы, мына жағдайда көк автокөлік осылайынан күту керек. Мына жақта ақ автокөліктің толық басып озып осы жолаққа қайта түскен. Себебі егер бұл көк көлікте мынандай қылып артынан шығатын болған жағдайда, ол кезде қарсы бағыттан көлік келе қалса, ол кезде мына ақ көлік кіріп үлгеруі мүмкін оң жақ жолаққа ауысып, ал мына екі көлік ауысып үлгермей қалады, мына оң жақ жолақта орын болмай қалады. Мысалы, сол себепті бір мезгілде 2 немесе одан да көп көліктердің басып озуына ереже бойынша тыйым салынады.